Kaspi Pay'де қашықтан төлеуге шотты қалай қояды? Клиенттеріңіз тіпті басқа қалада жүрсе де, тауарды жеткізу қызметімен алса да, интернет дүкеніңіз арқылы тапсырыс берсе де, сатып алған заттың құнын қашықтан төлей алады. Ақыны Kaspi Pay'дің мобильді посында, не смарт посында қабылдау үшін қашықтан бөліміне өтіңіз. Мұнда сатып алушыға шот қоя аласыз, немесе ақы төлеуге сілтеме жібере аласыз. Шот қою үшін соманы, сатып алушының телефон нөмірін, қысқаша хабарламаны енгізіңіз. Шот жолдау деп басыңыз. Шот сатып алушыға оның Kaspi KZ мобильді қосымшасындағы хабарламада келеді. Ол төлеу батырмасын басса болды. Шот 24 сағат жарамды. Төлем жасағаннан кейін сатып алушыға Kaspi KZ мобильді қосымшасына электрондық чек келеді. Ал кассирге мобильді посқа немесе смарт посқа хабарлама келеді. Кез келген сәтте тарих бөлімінде оның күйін тексере аласыз. Төленбеген шот төленетін сома бөлімінде тұрады. Қажет болса, оның күшін жоюға болады.